Бүгін Ақтөбе көлік коммуникация және жаңа технология колледжінде парасат жолы орталығы ашылды. Енді бұл жерде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру жұмысы жүргізіледі. Аталған оқу орындағы студент жастарды әділдікке, адал еңбекке, парасаттылыққа үндейді. Шараға облыс әкімінің орынбасары Мейрамбек Шермағанбет, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі облыстық департаментінің өкілдері қатысты. Олар жаңа орталықта жастар үшін тәлімі мол әңгіме өрбітті. Ұлттық тәрбиені сіңірмей, ол әрине ол парасаттылық, адалдық, әділдік деген одан дұрыс шықпайды. Сондықтан осының барлығын дұрыс жолға қою үшін әрине міне осы парасат жолы болсын, адалдық алаңы болсын, сол жердегі жасалып жатқан жұмыстардың барлығы осы мәдениеттілікке келіп тіреледі. Бұл жобада адалдық алаңы бойынша білім саласында бұған дейін де жүзеге асып жатқан жоба, бірақ дегенмен де мынау енді осы парасат жолына байланысты біз енді бұл жобаны ары қарай алып баруымыз қажет. Өткенде ғана біз енді университетте осындай парасат жолы жобасына байланысты тиісті орталық ашылған, жоғары оқу орындары бастаған. Сондықтан мына орта арнаулы оқу орындарындағы алғашқы жобалардың бірі. Енді мына жерде Алымбек Нұрмұханұлы басы қасында жүр. Сондықтан жолдас Нұрланұлы осы кісілермен бірге арнайы тағы да жаңа айтылып отырып жоспарға тиісті өзгерістерді енгізіп, бұған арнайы бір уақытты бөліп жұмыс жасауымыз керек.